Енді партиялық сайлау тізіміне кіретіндердің 30% міндетті түрде әйелдер мен 29 жасқа дейінгі жастар болуы тиіс. Мәжіліс депутаттары сайлау туралы заңға енгізілген осы және басқа да түзетулердің бүгін бірінші оқылымда мақұлдады. Өзгерістерді әзірлеген әділет министрі Марат Бекетаев заң жобасы халықаралық тәжірибе негізінде әзірленгенін атап өтті. Ұсынылып отырған жаңа нормалар әйелдерді елдің қоғамдық саяси үрдісіне белсенді тартуға мүмкіндік береді. Заңнамалық түзетулер қоғамдық әлеуметтік проблемаларды шешу үшін қабілетті жастарды да саясатқа белсенді тартуға мүмкіндік береді. Біріншіден, көптеген елдерде сайлау партиялық тізімде жастарға арналған квота міндет түрде бекітілген. Екіншіден, қай кезде қандай қоғамда болса да жастарға деген сенім өте зор. Әрине, жастардың өмірлік тәжірибесі аздауда болуы мүмкін. Бірақ та олардың заманға сай идеялары, олардың заманға сай ұсыныстары өте көп. Қазақ халқы осындайда асыл тастан, ақыл жастан дейді. Сондықтан меніңше жастар квотасы партиялық тізімде міндетті түрде заң бойынша болу керек. Сондай-ақ бүгін депутаттар саяси партиялар туралы заң жобасында талқылады. Құжат мемлекет басшысының қоғамдық сенім кеңесінің екінші отырысында берген тапсырмасына сай әзірленген. Енді саяси партияларды тіркеу үшін оған мүше адамдардың саны 40 мың емес, 20 мың болса жеткілікті. Бұл партия құру тәртібін жеңілдетіп, мемлекеттік шешімдерді әзірлеу және қабылдау процесіне оң ықпал етеді.